Еліміздегі барлық ірі компаниялар мен кәсіпорындар жұмыс орындарын қысқартпай сақтап қалуы тиіс. Сонда ғана мемлекетіміз әлемді қаржылық дағдарысты оңайлықпен еңсереді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жуырда өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында тиісті басшыларға осындай міндет қойған болатын. Қызылжар ауданының орталығы Бескөл ауылындағы Левин жеке кәсіпкерлігі елбасының бұл тапсырмасын құптап қолдап отыр. Самат Қайырденұлы толықтырсын. Тоқырау жылдары талай кәсіпорындар тоқтай бастағанда өзісін орындық жасаудан бастаған Левиндер отбасы бүгінгі күні еңселі еңбектің жемісін көруде. Осыдан тура 27 жыл бұрын Бескөл ауылында жиһаз цехын ашқан кәсіпкер қазіргі таңда 100-ден астам жерлесін тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Әлемді қаржылық дағдарыс билегенде қол қусырып отыруға болмайды. Яғни бүгінгі күні арқаны кеңге салар уақыт емес, дейді жеке кәсіпкер Елена Левина. Сокращение у нас не было. Кәсіпорында осы күнге дейін бірде бір қысқарту болған емес, болмайды да. Өйткені тапсырыс бар. Оның үстіне біз жұмысшылар санын азайтпауға қатысты аудандық әкімдікпен меморандум жасастық. Қызметкерлеріміздің барлығы өз ісінің шеберлері. Бүгінгідей қиын қыстау кезеңде тұралап қалуға болмайды. Керісінше кәсіпорын жұмысын жандандыруымыз қажет. Қазіргі таңда Левин жеке кәсіпкерлігі жиһаздың 50-ге жуық түрін шығарады. Сауда орнында тек орындықтың ғана 18 түрін кездестіруге болады. Бастысы, соңғы кездері өнімге сұраныс жоғары болғандықтан кәсіпорын кірісі ұлғайып, жиһаз бірден еліміздің түкпір-түкпіріне жол тартады. Мұның бәрі шағын және орта бизнес өкілдеріне жағдай жасап жатқан көреген көшбасшымыздың арқасы, дейді азаматша. Мое личное отношение к неочередным выборам президента. Мен кезектен тыс президент сайлауын ұйымдастыру идеясын қолдаймын. Себебі біз елбасымен бірге дағдарыстан аман есен шығамыз. Бұл ретте жұдырықтай біріксек қана болашақта нәтиже болады. Сондықтан әрбір қазақстандық мұны құптайды деген ойдамын. Кәсіпорында екі қолға бір күрек тапқан жандардың бірі Наталья Черкасова. Бас есепші мұнда 2007 жылдан бастап еңбек етіп келеді. Ол мекемеде жұмысшылардың табысының уақытылы берілуін жіті қадағалайды. Работа меня очень устраивает, как бы я люблю свою работу. Жұмысым өзіме ұнайды. Мұнда біз үшін барлық жағдайлар жасалған. Кәсіпорында қызмет істейтін мен секілді азаматтардың барлығы еңбек ақыларын уақытылы алып тұрады. Левин жеке кәсіпкерлігі биылдан бастап қуыршақтарға арналған жиһаздарды шығаруды жоспарлап отыр. Самат Қайырденұлы, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.